Саламатсыңдар ма, оқушылар? География сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы жиынтық көрсеткіштер бойынша есептелінетін дүниежүзі елдерінің индекстері мен рейтингтерін сипаттау. Сабақтың мақсаты жиынтық көрсеткіштер бойынша есептелінетін дүниежүзі елдерінің рейтингісін графикалық түрде көрсету. Индекс дегеніміз не? Яғни бірнеше басқа индикаторлар немесе деректерге негізделген агрегацияланған немесе өлшенген индикатор. Индекстер байланыстың себеп-салдары түсінікті болғанда пайдалану қолайлы. АДИ дегеніміз адамның даму деңгейін халықаралық өмір сүру деңгейінен өлшеуге және елді өңірлерді жалпыға танылған көрсеткіштердің жиынтығы бойынша салыстыруға мүмкіндік беретін интеграциялық көрсеткіш. Әрине, адам әлеуетінің даму индексін қысқаша АДИ деп айтамыз. Индикатор. Индикатор дегеніміз әдетте өткен сабақта білесіңдер, өзгерістерді түсіну үшін қолдануға болмайтын бастапқы деректерден шығарылған көрсеткіш. Индикаторлармен қатар индекстер әзірленіп практикада қолданылады. Адамның әлеуеті бойынша, даму әлеуеті бойынша 3 тең құрамдас бөліктерден тұрады. АКШ 1-ші долларында сатып алу қабілетінің тепе-теңдігі бойынша жалпы ішкі өнімнің, жалпы өңірлік өнімнің көрсеткішімен анықталатын кіріс. 2-ші сауаттылық көрсеткіштерінің анықталатын білім салмағы 3-тің 2 қатынасы және 7-ден 24 жасқа дейінгі балалар мен жастардың арасындағы оқушылардың үлесі салмағы. Туу кезінде алдағы өмір сүру ұзақтығы арқылы анықталатын ұзақ өмір сүру деңгейін келесі бір кезеңі деп айтуға болады. Әрбір жеке индекс үшін ең төменгі және ең жоғарғы мәндер белгіленген. Туылған кездегі өмір сүру ұзақтығы 25 және 85 жас аралығы. Ересек тұрғындардың сауаттылығы 0% және 100% аралығында, балалар мен жастар арасындағы оқушылардың жиынтық үлесі 0 және 100% арқылы белгіленеді. Жан басына шаққандағы нақты жалпы ішкі өнім 100 және 40 мың ақш долларына тең. Яғни бұлардың барлығы жеке индикатор, индекстер мен формула бойынша есептелінеді төмендегі. Осы бойынша кіріс индексі есептелінеді. Сонымен адам әлеуетін дамытудың қорытындысы индексі келесі мағынаны көруге болады. Адам әлеуетін дамытудың қорытындысы индекстің үш компонентін орташа геометриялық мәні ретінде есептелінеді. Ұзақ өмір сүру индексі 1-ші, 2-шісі білім индексі, 3-шісі табыс индексі. Алғашқы ондық елдер бойынша 1-ші Норвегия, 2-ші Австралия, 3-ші АКШ, 4-ші Нидерланды, 5-ші Германия, 6-ші Жаңа Зеландия, 7-ші Ирландия, 8-ші Швеция елі, 9-ші Швейцария, 10-ші Жапония елдері. Қарап отырғандарыңызды барлығы да көбісі Европа елдері есептелінеді екен. Сонымен соңғы 10 елдің адамның әлеуетін дамыту индексі бойынша рейтингісінің 176-сы Гвинея Бисау, Сьерра-Леоне, Бурунди-Гвинея, ОАР, Эритрея, Мали, Буркина-Фасо, Чад, Мозамбик, және де басқа да Конго, Нигер елдерінің, Ресей және көршілес елдері, Беларусь, Уругвай, Черногория, Палау, Кувейт, Ресей, Румыния, Болгария, Сауд Арабиясы, Куба, Панама, Қырғызстан, Тәжікстан, Вьетнам, Намибия, Никарагуа, Марокко, Ирака елдері орнасқан екен. Келесі мәліметтерді біліп жүрсеңіздер артық болмас. Қазақстанға келетін болсақ, жер аумағы айтарлық та үлкен екеніне қарамастан, ол төмен қоныстанған мемлекеттер санатына жатады. Қазақстан бойынша халық тығыздығының орташа көрсеткіші бір шаршы шақырымға 5,5 адамға тең. Дүниежүзі үнемі өзгерістер үстінде, бала туудың төмендеуі, өлім жітімнің көбеюі байқалады. Мұндай жағдайда халықтың тығыздығы мен саны жақын арада шамамен бір деңгейде сақталатынын көрсетеді. Мәселені егжей-тегжейлі түсіну үшін халық бойынша дүниежүзінің ең кішкентай елдерінде қатысты статистиканы зерделеу орынды. Бұл жағдайда құрамына қауымдасқан елдер енгізілген бірнеше тәуелсіз мемлекеттердің градациясын қарастыру жеткілікті. Елдердегі азайған адамдардың саны келесідей. 49898 халқы бар Сент-Китс және Невис. Лихтенштейн 35830 адам халқы бар. Сан-Марино ел азаматтарының саны 35775 адамды құрайды.
Палау, Америка Құрама Штаттарындағы қауымдастығында орналасқан мемлекет. Адам саны 20842 адам. 19569 халқы бар Кук аралдары. Мальта ордені құрамында 19569 адам бар. 10549 халқы бар Тувалу, Науру елі халқы бойынша 9322 адамды құрайды екен. Ал Ниуэ 1398 халқы бар арал. Халық саны бойынша ең кішкентай мемлекет Ватикан деп саналады. Қазіргі уақытта елде барлығы 836 адам тұрады. Сонымен келесі тапсырмамен өзіңді тексер. Дүние жүзінің бай және кедей аймақтарының орналасуына баға бер. Жұтта ауыл шаруашылығының ең жоғары үлесі бар елдер қай аумақтарға орналасқан? Қандай аймақтарда ең төмен үлесі бар елдер орналасқан? Неліктен? Жұттағы ауыл шаруашылығы үлесі мен және де жан басына бөлу арқасында тәуелсіздігі бар ма? Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.